Баршаңызға сәлем, менің есімім Шахмұрат Ордабаев, мен Моана 2 фильмінің қазақ тілді дубляж режиссерімін. Сіңілім! Әпкетай! Мен сені жібермеймін. Үш-ақ күн ғой. Әлі осы жобаға келген кезде аудармашыларымыз да, мәтін үйлестірушілеріміз де бір бар күш жігерін салып, қабілетін салып, аударып дыбыстауға тырыстық. Бірақ ақыр аяғында осы фильмді жасап жатқанда оның қаншалықты жеңіл, жарқын болғанын сездік. Моана музыкалық туынды. Авторлар, композиторлар да осы жолы әдемі әндерді шығарды. Осы жолы бізде жаңа кейіпкерлер қосылды. Жаңа кейіпкерлер жай ғана әңгіме айтып қана қоймай, сонымен қатар әндерін де айтады. Бұл адамдар ма? Бұл адамдар емес. Какам. Құрметті достар, қарашаның 28-інен бастап еліміздің барлық кинотеатрларында Моана 2 фильмі сіздерге қазақ және орыс тілінде жол тартатын болады. Баршамыз сонда кездесейік.